Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadullah Rabbil Alemin. Ve salli salaten ve selamen alel habibil emin. Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya kullu madak maktav, alimlerin Rabbisi, mirimdi, rahimdi, joktan bar etüşü, yin ulu nıgmet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmetinin musulman etkin Rabbimizga sansız madaklar bolsun. Сүйікті елші, тура жолға бастаушы, бүкіл момын мұсылманның жүрегінен орын тепкен ардақты пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямға, о кісіге игілікті елескен барша сахабаларға, сіздерге, біздерге, момын мұсылмандардың баршасына Алланың есендігі, амандығы, берекеті болсын. Алла тағаланың қасиетті Сайидул айям хаджул масакин. Күндердің ең сұлтаны болған, күн шыққан күндердің ішіндегі ең абзалы деп аталған Мискендердің қажылығы деп аталған қасиетті жұма күні құтты берекелі болсын. Мынау өткен жұма мен осы жұманың ортасында бақилық болған ағайын туыстарымызды Алла рахымына бөлесін. Баршамызды Алла Тағала келесі жұмаға аман есен жеткізсін. Өзінің рахымына бөленген құлдарын қатарына алсын. Енді мінекей көзді ашып жұмғанша қиямет жақындағанда білесіздер, уақыттың ешқандай берекеті болмайды. Таң қалай атса, кеш солай батып жатқан уақытқа келдік. Кеше ғана жазбен қоштасып жатқан сияқты едік, бүгін міне жаз қайтадан келіп жатыр. Мынау жаз біреулердің шаруаларына, кәсіптеріне ыңғайлы болса, кейбір біреулер үшін бұл айлар өте ауыр айлар болады. Кімдер үшін? Көзін зинадан сақтайтын адамдар үшін. Қоғам, әлем қазір ең белшесіне батып жатқан ең ауыр дерт бұл зинақорлық деген дерт. Әлемде Мұсылман елі болсын, мұсылман емес ел болсын, барлығының жолығып жатқан үлкен сынағы мен фитнасы бұл зинақорлық деген ауру. Білесіздер, е? Зинақорлық қоғамды жайлаған кезде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадистерінде келеді. Алла Тағала ол қауымды жазалау үшін оба дертімен жіберіп, жаңағы ауыртпашылыққа түсіреді дейді. Оба ауруымен зина көбейген кезде және риба дейді ғой, өсімқорлық көбейген кезде жердің бетінде сондай аурулар көбейіп кетеді дейді. Міне соның барлығы біздің көз алдымызда болып жатыр. Болып жатқан нәрсенің барлығы өздігінен болып жатқан жоқ, бұның барлығы осындай үлкен дерттердің себебінен болып жатыр. Раббымыз Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде айтады: "Валлазина ля ядуна маллахи илахан ахар". Мұсылмандарды сипаттаған кезде айтады: "Олар сондай мұсылмандар" дейді. Аллаға не істемейді, серік қоспайды, Алла мен өзге құдайды қатар алып жүрмейді дейді. Және "Уала яқтулуна ан-нафса аллати харрамалла илля биль-хақ" дейді. Және Алланың ардақты қылып жаратқан адам затты дейді, яғни адамдарды өзінің арасында еш себепсіз өлтірмейді дейді момын мұсылмандар. Адам өлтіру деген нәрседен аулақ болады дейді. Аяттың жалғасында айтады: "Уала язнун" дейді. Момын мұсылмандар Алламен кездесетіндігіне сенетін адамдар "Ла язнун" зинақорлық жасамайды дейді Алла Тағала. Аяттың жалғасында "Ва ма яфъал залика йалқа асама" дейді. Ал кімде кім осы айтылған нәрселерді жасайтын болса дейді. Үш нәрсені айтты Алла Тағала. Серік қосу бұл ең апат, өте үлкен. Мыналар ойнамай қалады оның қасында. Қалған күнәлер серік қосудың қасында ойнамай қалады. Үлкен апат бұл серік қосу. Одан кейін не дейді? Адам өлтіру, одан кейін зина жасау бұл ең үлкен ауыр. Осы біреуінің қайсысын істесе дейді, "Ялқа асама", міндетті түрде ол үлкен апатқа жолығады дейді Алла Тағала айтады. Сондықтан бұл Алланың қаһарына алып бара жатын, Алланың ызасына, ашуына алып баратын ең ауыр, шариғатта харам етілген күнә. Енді қараңыздар, бұл зинақорлық екіге бөлінеді өзінің ішінде. Хақиқи, мәжази деп бөлінеді зинақорлық. Зинақорлық деген түсініп отырсыздар ғой, не нәрсе екен, иә? Қазір түсіндіріп беремін иншаллах. Хақиқи мәжази деп. Хақиқи деген кәдімгі шынайы зинақорлық деген. Бұл некесіз ер мен әйелдің бір-бірінің мүшелерінің байланысуы бұл хақиқи зина болып есептеледі. Төсекте арсыздықпен былғануы деп айтады қазақта оны. Мәжази зина деген бар. Мәжази зина бұл тіл жоқ, көз бірінші. Көз, тіл, құлақ, қолдың зинасы деп аталады екен. Енді қараңыздар, хақиқи зина өздігінен орын алмайды. Мына
мәжази жанама зина орын алмаса дейді. Түсінікті ғой? Мына төртеуі орын алмаса, мынау орын алмайды дейді. Қалай? Ең бірінші ғалымдарымыз келтірген нәрсе бұл көз дейді. Зинаның ең алғашқы алатын аппаратын жолы бұл көз екен. Бәрі неден басталады? Қараудан басталады. Қарағаннан кейін ол жүрекке түсіп кетеді дейді, көрдіңіз ба? Демек, зина бұл жүректің ауруы, бұл төмен жақтың ауруы емес бұл. Зина бұл жүректің ауруы. Пайғамбар сам қазір оқиғасын келтіремін. Көз кетеді бірінші, көз кеткеннен кейін не кетеді дейді? Сөз кетеді дейді, тіл зинасы. Сөз кеткеннен кейін қол кетеді дейді. Қол деген не ол? Қол зинасы деген хат жазу, SMS жазу бар ғой. Кездесесің ба? Неге келеміз ба? Осы жерде кездесейік. Мен гостиницам дайындап жатырмын. Осының барлығы не болады? Осының барлығы қол зинасы деп аталады. Көрдіңіз ба? А құлақ деген не ол? Құлақ деген ол екеуінің сен біліп отырсың сөйлесіп отқан, зинаға бір-бірін тартып отқан. Соны тыңдап отырсың, ешқандай қайтармастан сіз де құлақ зинасын алған болып есептелесіз. Көрдіңіз ба? Міне осы жанама зина айналып әкеліп неге апарады дейді? Хақиқи зинаға апарады дейді. Ең соңда екеуінің харам етілген нәрселер бір-біріне кірумен бітеді дейді оқиға. Көрдіңіз ба? Ең басы неден басталды? Қараудан басталды. Демек, кім кімге қарайды? Ашыққа қарайсың ғой, жабыққа қалай қарайсың сен? Ашыққа қарайсың ғой. А, қазақ күшті өлеңді айтады. Ашық қыз көшеде өскен жеміс сынды дейді. Көрінген қолын созып ала алатын дейді. Мына әкелер қаншама ағалар отыр мына жерде. Әркім өзінің отбасына, әйеліне, қарындастарына, қыздарына ие болу керек. Қоғамға қызыңды ашып берме, әйеліңді ашып берме. Әйеліңнің әтір сеуіп шыққанына разы болма көшеге. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қандай да бір әйел үйінен өзге ерлерді қарату мақсатымен әтір сеуіп шығатын болса, зинақорлық жасаған әйелмен тең болады деген хадисі бар Имам Тирмизиде. Көрдіңіз ба? Қасыңыздан бір өтіп иісімен сізді бауырап алатын болса, онда ол неге апарады ақыры? Оның да ақыры зинаға апарады екен. Шариғат, Алла тағала, мен істейін деп атқан жоқпын ғой деген бір күшті сөз бар. Не істейін деп атқан жоқпыз ғой дейді қарасақ мен. Істемей қой, біреу істе деп атыр ма? Істемей қой, неден басталады? Ой кетуден басталады. Көрдіңіз ба? Шариғат, ла тақрабу зина. Зинаға жақындама деп айтпаған, істемей деп айтпаған Алла тағала Құранда. Зинаны істеме деп айтпаған. Жақындама деген, жақындама деген алғашқы қадамдарды жасама деген. Көзге ие бол, тіліңе ие бол. Ол біреудің қызы, ол біреудің әйелі деген нәрсені ішіңе сақтап ал. Зина бұл қарыз дейді. Білесіздер ғой, қарыз деген не ол? Міндетті түрде сенің отбасыңнан біреуге қайту мүмкін болатын нәрсе дейді. Сондықтан міне жанама зина айналып барып хақиқи зинаға апарады екен. Ең басы көзден басталады. Мынау көз қарай бергеннен кейін адамның нұрын да алып тастайды екен ше. Анас ибн Малик деген сахабаны білесіздер. Осман ибн Аффан деген халифа болып тұрған кезде әділетті төрт халифаның үшіншісі. Соның заманында үлкен Мәдинада жиналыс жасайды Осман радиаллаһу анху. Сонда жолда Анас ибн Малик келе жатады да жиналысқа шақырылған ғой енді үлкен ғалым сахаба ғой. Келе жатса базардың ішімен өтіп келе жатып бір әйелдің несі етегі көтеріліп кетеді базардың ішінде алдында жел тұрған кезде. Ананың біраз жерін көріп қояды Анас ибн Малик ше. Бірақ үсті дірілдеп кетеді, бір түрлі болып қалады да. Жиналысқа барып отырады, сөйлемейді Анас ибн Малик. Бір түрлі қалтырап отыр жаңағыдай болып, түрі кетіп қалған. Сонда Осман радиаллаһу анху, әй Анас, не болды саған? Кешегі нұрыңды бүгін жүзіңнен көре алмай тұрмын ғой деп айтады дейді. Біліп қойғанда ананың бірдеңеге қарап қойған. Көрдіңіз ба? Қарай беру бұл адамның жүзіндегі нұрды алып тастайды дейді. Әйелдің әурет жеріне қарай беру. Сондықтан мынау жаңа пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадистерінде де келеді ғой. Имам Суютидің кітаптарында келеді ау деймін, ұмытпасам. Жаңа бір жігіт алақ жалақ деп жаңа мына жақтағы өткен қызға бір қарап, мына жақтағыға бір қарап сөйтіп келе жатса, забор бар ғой мынадай тұрған, қабырғаға соқты дейді қырына. Мұрын бет қылып жіберген дейді ананы ше. Сөйтіп мұрны қараған пайғамбар салсам жанына барады, Алланың елшісі дейді. Осылай келе жатыр едім дейді, былай ұрып алдым дейді де. А, жақсы болды. Қарап келе жатсың ғой сен ана жерге. Әркімнің әуретіне қарап келе жатқан ғой жаңа жігіт. Алла тағала қайта осы дүниеде беріп қойды жазаңды деп айтты дейді. Көрдіңіз ба? Жан жағыңа қарай берме. Ана машинамен соғысып жатқандардың көбісі сондай болып отыр ғой.
Жан-жагыңа карай берме, жазаңды алып алганыңа шүкүр дейт ана, алып койма ар жакка карай. Мурның жазылат деп атыр, Кудай каласа. Бирок көзүң ие бол деп атыр. Мына сол зина деген нәрсе казыр көрүшүп турган эң ауыр нәрселердин бири болуп тур. Мына бир нәрсени билүү керек. Өзү ар нәрсенин тарихи бар го, дурус па? Ар күнөнүн тарихи бар. Адам өлтүрүүдүн тарихин билебиз, Кабыл менен Абыл. Көрө алмаушылыктын тарихин билебиз, Кабыл менен Абыл. Энди зинакорлуктун да тарихи бар, ким жер бетинде биринчи истеди деген. Я Исраилат хабарларда келет, зинакорлукту эң жер бетинде биринчи истеген, сол бешара Кабылдын башы Кабыл оңбой кеткен экен го өзү. Сонун балдары истеген экен. Кабыл өзүнүн бауыры Абылды өлтүргөн билесиздер го, курбандык Кабыл болмай калган кезинде. Сол Кабылдын балалары Кабыл бауыры Абылды өлтүргөндөн кийин жазыктык далага карай качып кетет. Сүйтүп качып кетет, сол жерде көбөйөт өзүнүн отбасы менен. Бирок Кабылдын урпактарынан чыккан кыздар бар го, өтө сымбаттуу болгон экен, адеми. Мына жакта Абылдын балдары бар го энди. Абылдын балдары калып койду, булар тау жакта мекен эткен дейди. Тау жакта мекен эткен, бирок жигиттери сондай ыйыкты сымбаттуу экен жа жигиттери. Сол жерде Шис деген пайгамбар болган дейди. Шис өзүнүн каумун ар дайым жамандыктан тыйып отурат экен, бирок күндөрдүн бир күнүндө мына таудагы Абылдын балдарынын бирөө кой багып жүрсө, кечкисинки убакыттарда ана Кабылдын балдары өмүр сүрүп жаткан жазыктыкка карай кетип калган экен. Жүрө берген го кой бак. Бир кезде мизмарлардын дабышы чыкты дейт. Мизмар деген сыбызгы деп жаз, сыбызгынын дабышы чыктыр дейт. Дабыш чыккан жакка карай бүтүп кулагын терип жел менен бара берет. Барса кыздар менен улдар оюн сабап куруп атыр экен бийлепчи. Ана кыздарды көрөт да мынау сол жерде кулайт жага койчу бала. Өйткени өзүнүн каумундагы кыздардын сымбаты онча болмаган дейт. Мына тау калкынын. Мыналарды көрөт да дереу койду айдап апарат да элине барып айтат го, сумдук кыздарды көрдүм дейт да. Мына жакта бийлеп аткан керемет кыздар. Ойбой кечкисин барайык онда. Ауылдын жигиттеринин баардыгы кечкисин жыйналып барса, булар сол көңүл көтөрүү кешин иштеп атыр экен жана сыбызгы менен. Бийлеп не кылып. Сол жерде мына жактын ыйыкты дээ сымбаттуу жигиттерин мына жактын кыздары көргөн кезде бири бирине ойлору кетти дейди го. Сүйтти сол жерде сөздөрү кетти дейт бири бирине. Сүйтип акыр соңунда истери кетти дейт. Таңга дейин эң алгач ирет туңгуш ирет жер бетинде Кабылдын кыздары менен Абылдын улдары осылай эмес деген дейди. Жер бетинде туңгуш зыйнакорлукту жасаган дейт кабарларда Исраилат. Көрдүңүздөрбү? Сондуктан бул үлкен нерсе, булар эгерде бармаганда алгачкы кадамды жасап, ол нерсе болмойт эч жер бетинде. Булар барды, алгачкы кадамдарын жасады. Сүйтти де сол нерсеге түштү акырында. Кийин бир кабарлар дейт, Алла Таала сол каумга оба дерти менен өлтүргөн дейт жазалап жана зина жасагандарды. Энди Алла Таала сактасын, бул жаңагы зина десе бизде ким Юсуп алейхиссалам эске түшүп кетеди го. Көрдүңүздөр ма? Юсуп алейхиссаламдын кыссасында билесиздер, барынча качты го. Ана Зылыйкадан барынча качты. Соңунда Алла Таала кеч болсо да актап алып чыкты Юсуп алейхиссаламды. Караңыздар. Алла мен ким шыншыл болсо, Алла аны актап алып чыгат дейт калымдарыбыз айтат. Алла аны міндетті түрде актап алып чыгат дейт. Ошол жердеги кыссада мына Юсуп алейхиссаламдын сымбаттылыгы го энди, әдемілігі, сымбаттылығы әдейі айтып қойып жатырмын мына жерде бір оқиғаны айту үшін. Юсуп алейхиссалам жер бетінде немен сыналған демек? Зинамен сыналған кісі. Зинадан қашты ма? Ер мен әйел жалғыз қалып қойды ғой. Қашты ғой. Раббым ас-сижну ахаббу илайя деді. Одан да түрмеге отыра салайыншы деді. Мынаумен ойнастық істегенше. Ақыры түрмеге отырды 9 жылға дейін. Сонда қараңыздар. Сол Юсуп алейхиссаламның қиссасында жалғыз қалып қойған кезде Раббымнан қорқам деп қашқан Юсуп алейхиссаламның оқиғасы бүкіл әлемдегі үмметке не болды? Ғибрат болды. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям оны бізге былай деп айтты. Кімде кім мансапты, сымбатты сұлу әйел мен жалғыз қалып қойған кезде дейді. Ол әйел оны неге шақырса? Зинаға, ойнастыққа шақырса, мен әлемдердің Раббысынан қорқамын деп қашқан кісі қиямет күні Алланың аршысының көлеңкесінде болады деп айтты дейді. Адамдардың барлығы қиналып жатқан кезінде, өздерінің терлеріне өздері батып жатқан кезде, жеті топ адам бар дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Ешқандай зиян көрмейтін солардың біреуі мансапты, сымбатты сұлу әйел жалғыз қалған кезде дейді. Қарасаңшы. Ойнастыққа шақырған кезде мен Алладан қорқамын деп қашқан ер кісі Алланың аршысының көлеңкесінде болады дейді.
Kuday tağala ol nersemen sınamaya koysun. Bul nersemen Kuday bizde sınamaya koysun. Bul erkek emes, ayelge de katıstı bul. Mansaptı, sımbattı erkek özinin sekretarşısın nemese kol astında kızmetterdi zinaga şakırsa bölmesin jawap alıp. Ana kız da sol yerden korkup kaçsa jımısından şıkmet onda jımıstan. Sodan kaçsa ne buladı? Allah'ın arşısının kölenkesinde tirlet deydi. Hadis ekeuine de ortak aytırgan, ayelge de erge de. Sonduktan Allah tağala amandık bersin. Bul koğamda jaylağan derttin barına Allah bizlerdi saktasın. Sol Yusuf Aleyhisselam'nın mine koyup koyduk bosılay. Ato ibn Yasar degen Medine'de öte ülken faqih muhaddis galim bolgan. Sol bir günü özün Süleyman degen bauru bar, kasında kızmetçiler bar. Kaşlıkka getip bara jatkan kezde jolda Abuwa degen awılga kelet. Abuwa degen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anası kaytıs bolgan jer. Sol Abuwa awılına kelgen kezde ya bauırlar aytat, ağatay biz bar bazardan anamına jolga azı kalıp kelek, siz üyde bola beriniz deyip. Jaksı bara berin deyip, bir şatırdın içine kiretti. Orın alaskan jerler koyun, de kazır gün konak üyde bayta berik. Сөйтетті бұл намазын бастап атса, деп бір әйел кеп тұрдық бетін жаптан. Сөйтіп бұл намазын бастайды, тез-тез бітіріп, артына қараса, жа әйел бетін ашып жіберді дейді бұл әйел. Бетін ашты да бір кезде орамалын шешіп алды дейді жа әйел. Сонда жаңа Ата ибн Ясар өкіріп жылап жіберді, ей, не істеп атсың сен шешін, ей, деп өкіріп жылайды жаңағы кісі бар ғой. Сонда жаңа әйел айтады дейді ғой. Ауылдағыларымен болатын болсам, мені танып қояды дейді, зина қордып айыптайды дейді. Сендер жолаушысыңдар ғой, бір көңілімді қандырғым кеп атыр дейді, жаңағы қыз бала кеп тұр екен. Иттақилла деп айтады, Алладан қорық, тақ орамалыңды деп айтады, тақ орамалыңды басыңа. Қорық Алладан деп, мынау деген көзіне жас алып, Раббым бұл фитнадан сақта деп ойбайлап жылайды дейді жаңағы ата бар ғой. А бақырып жылап атқан сөйтіп жаңа сырттан кімдер келсе, бауырлары, ағасы жылап атыр, қараса ана әйел де жылап тұр, орамалын тағып үлгірген. Бауырлар келетті, бұлар да жылайды. Қызметшілер қасындағы зат алып жатқан, бұлар да келетті, бұлар да жылайды, бірақ білмейді неге жылап атқан. Бәрі жылап атыр бірақ. Ешкім сұрап атқан жоқ, сонымен жылап бітті, ана қыз да шығып кетті дейді бетін жауып қайтадан. Сонымен жұмбақ болып қалды дейді ғой мынау. Қажылыққа бардық дейді. Бұны айтып атқан өзінің інісі Сүлейман деген жігіт, оқиған айтып атқан. Қажылыққа бардық, қажылығымызды өтедік, кейін ағам екеуміз Мысырға бір ілім талап қылып бардық дейді. Мысырға барған кезімізде түнде ұйықтап отыр едік, бір кезде ағам қайтадан өксіп со жылап оянды дейді да, өксіп отыр дейді. Ұйқымнан атып тұрдым, ағатай не болып жатыр өзі, сен жылайсың, жылайсың, себебін айтпайсың. Сүлейман дейді, мен саған қазір оқиғаны айтам дейді, бірақ мен өлгенге дейін ешкімге айтпа. Мен өлгеннен кейін айта бер бірақ дейді. Өйткені ана әйел жазаланып қалмасын ертең дейді. Сөйтетті өткендегі Абуада болған оқиға былай дейді. Осылай, осылай, осылай дейді. Енді бүгін мен мына ұйықтап жатқандағы түсімді қара дейді. Ұйықтап жатқан кезде Юсуф алейхиссалам жаңағы зылиха өткізеді ғой, білесіздер ғой, үлкен ненің үстінен. Орындық пен столдың үстінен өткізеді былай асханадағы. Қазіргі мода содан шыққан ғой негізі. Қыздарды өткізетін адамдардың алдынан. Қолдарын әйелдер толара жібереді ғой сұлулығына Юсуф алейхиссалам. Мынау да сөйтіп қарап тұрып жаңағы Ата ибн Ясар түсінде Юсуф пайғамбар өтіп бара жатыр жанынан, әйелдердің қолдарын торайтындай сымбатыңыз бар екен деп айтқан ғой. Не деген Құдайдан берілген мынау сұлулық деп Юсуф пайғамбарға айтса, ей Ата деп айтады дейді, Ата сен маған таңғалып жатсың ба деп айтады дейді. Біз сенің тақуалыңа мына жақта біз таңғалып жатырмыз деп айтады дейді. Мен қайта пайғамбар болып аман қалдым ғой дейді. Сен қарапайым мұсылман болып қалай ана фитнадан аман қалдың? Біз соған таңғалып жатырмыз деп айтады дейді. Жақында саған келетін сүйінші хабарды күте бер деп айтты дейді. Содан жылап оянып кеткен екен мынау. Міне осындай оқиға болды деп інісіне айтып беріп жатыр Сүлейман ибн Ясар деген кісіге. Сондықтан мынау адам сақталса, қашса зинадан, Раббысынан келетін өте үлкен не бар екен? Сүйінші хабар бар екен. Бұған тағы да дәлел бар. Қисса көп қой өзі. Әл-Кифіл деген білесіздер ме кісіні? Әл-Кифіл деген кісі болған. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям имам Термизиде ибн Хиббанда келген хадисінде айтады, сахих хадис. Сендерден бұрынғы Бәни Исраил қауымында Әл-Кифіл деген кісі болған дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям.
Енді күнә істеген кезде оған ешкім жете алмаған дейді. Қалаған қызын ақшаға сатып алады. Қалаған нәрсесін ішет, қалаған нәрсесін шегет. Қалаған ойына қандай күнә келеді, ақшасы болғаннан кейін бәрін істей береді. Көрдіңіз бе? Мына ақшаның көптігі кейбір адамдар үшін зиян ғой. Кейбір адамдар осы қанша істесек те мен байымаймын деп айтады ғой. Сол кейбір адамдар үшін байымай қойған жақсы негізі. Bir ғалым айтқандай, егер қалтаңа ақша түскен кезде ойыңа бірден арам ой келетін болса дейді, онда саған байлық берілмей қойған қайырлы дейді. Көрдіңіз ба? Сонда жаңағы әл-кейпіл қалай болса солай күнә істеп жүріп, бір күні жолдың бойында бір аппетит ашылады да, сонымен бір қызды көреді ғой. Анау енді бір сымбаты тасыған қыз екен, соған келеді де, қалай бұлай 60 динарға дейді да. Мен де сол үшін шығып тұрмын ғой дейді жаңа қыз айтады. Енді сондай сымбатты қыз екен, сол үшін шығып тұрмын ғой дейді. Бірақ іші қаламай тұрды, ана қыздың жылап-сықтап тұрды, бірақ жасырып тұр дейді. Сөйтіп екеуі келісті, үйге алып келді дейді жаңа әл-кейпіл. Үйге алып келді де, енді қане шешін деп айтады, ана қыз жылайды дейді еңкілдеп. Не, мен сені мәжбүрлеп әкеп тұрмын ба дейді, өзің келістің ғой 60 динарға. Неге жылап тұрсың енді десе, мен бұрын соңды бұндай іспен айналыспап едім дейді. Менің анам да айналысқан жоқ дейді. Менің әжелерім де аталарым да онымен айналыспаған дейді. Бірақ мен ақшаға қатты мұқтаж болдым дейді. Көрдіңіз ба? Қызды не құртады? Қызды жоқшылық құртады дейді. Ұлды тоқшылық құртады дейді қазақ айтады. Көрдіңіз ба? Көшеде арын сатып жүрген қыздар. Бар болғаннан сатып жүрме арларын. Әркімнің астында езіліп атқан қыздар. Ақшаға езіліп атқан қыздар. Бар болғандықтан сатып атыр ма арыларын? Жоқ, таршылықтан істеп атыр олар. Көрдіңіз ба? Ол қыздар сол дүниеге келген кезде әкесі қуанып, анасы 9 ай толғатып өмірге әкелген кезде әркімнің астында езілу үшін әкелді ма ол қызды? Бүкіл бабаларымен, туысқандарымен қосылып той жасап қызы дүниеге келген кезде сол әркімнің астында езілсін деп, әркімнің астында, өгіздердің астында қалсын деп той жасады ма? Жоқ. Бірақ ол қыздар сондай нәрсеге түсіп кетті, өмірде бір кішкентай сынақ келіп еді, өздерін тастап қоя салды. Сөйтті де сол жеңіл жолды таңдап кетті. Олардың іштері баста қалаған жоқ оны, бірақ кейін ол өздерінің әдеттегі жұмыс сияқты болып кетті дейді. Сол сияқты міне мына қызда сондай оқиғамен келіп тұр ғой. Сонда әл-кейпіл қорқып кетті дейді ғой. Бұрын соңды істемеген болсаң, мен де сені бұзбай қояйын деп әл-кейпіл сол жерде жылады дейді. Е Алла, мынау ақша мен не істеп атырмын мен деп ше? Не істеп атырмын мен мына ақшамен? Алла бұдан былай валлахи деп айтады. Валлахи деген қасам, яғни ант ішіп атыр. Алла, сенің атыңмен ант етейін, бұдан былай енді күнә істемеспін дейді анау ше? Әл-кейпіл деген кісі айтады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады, ана қыз сол жерде ақшасын алды, мына 60 динар саған садақа деп айтты жаңа әл-кейпіл. Сөйтіп сол жерде әл-кейпіл тәубе қылды дейді. Қыз үйден шығып кетті, әл-кейпілдің жаны шығып кетті дейді. Азанда таңертең адамдар әл-кейпілдің есігінің алдынан өтіп бара жатқан кезде Алла тағала әл-кейпілді кешірді және оны жәннатқа кіргізді деген есігінің алдында жазу тұр дейді ол. Бұл хадис кәдімгі пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның аузынан шыққан хадис. Алла тағала әл-кейпілді кешірді және жәннатқа кіргізді деп жазылып тұр дейді. Көрдіңіз ба? Алла тағала адамдарға сол жазуды көзіне көрсетті. Енді не істеді деген сұрақ келеді. Не істеді десек, Аллаға күнә зина жасамайын деп ант берді дейді. Әрбір еркек хадистің астындағы шарқында айтады ғалымдарымыз. Әрбір еркек және әйел Аллаға серпесін ойнастық істемеуге дейді. Және сол сертінде бекем тұрса, Алланың әл-кейпілге берген сыйлығы дайын дейді оған. Және әр мынау бұл жердегі шынайылығы садақаны да беріп үлгірген дейді жаңағы. Мына 60 динар саған садақа деп те айтып жіберген ғой. Сол садақа менен Аллаға серті әл-кейпілді жәннатқа кіргізді дейді. Сондықтан мынау Алла тағала зина деген бәледен баршамызды сақтасын. Қоғамдағы мынау үлкен нәрсе, жаңа пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бір әйел келіп айтады дейді ғой. Алланың елшісі, мен қарасаңшы не деген арлы әйелдер, субханалла. Сахаба әйел ғой, Алланың елшісі, мен кейде не істейді екен жаңағы. Кетіп бара жатып есінен танып құлап қалатындар бар ғой, есін жоғалтып қоятындар. Не деп айтады?
Ha? Epilepsiya. Epilepsiya mı? Sonday bir ауру мен аура деген жа айыл кісі. Сахаба айыл. Я Аллаһ есім мен кез келген жерде өзім қаламаған күйде құлап қалам дейді, талып қалам дейді. Сонда ауретім ашылып қалады дейді. Я Аллаһ есім маған дұға қылшы, маған дұға қылшы. Мен сол аурудан айығайыншы деп айтады дейді. Сонда пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям, сен сол ауруыңмен қала беретін болсаң, Алла жәннатты саған уәде етіп отыр дейді. Ана қараңыз. Allah Teala sol ауруыңмен қала беретін мен шипа тілеймін дейді, проблема жоқ. Бірақ жәннатқа баруыңа бармауыңа мен кепіл емеспін дейді. Сонда ана әйел айтады, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям, я Аллаһ елшісі, олай болатын болса маған шипа тілеме, жәннат абзал маған дейді. Бірақ құлаған кезде әуреті ашылып қалмасыншы деп дұға қылшы деп айтады дейді, ана қарасайшы. Қандай міне әйел. Әурет не, басқа не, наоборот. Қанша адам хабарласады, қызының орамалымен арпалысып жүрген әкелер, қызының намазымен арпалысып жүрген шешелер, не деген нәрсе ол? Мұсылман елінде тұрып, ата-бабаң мұсылман болып тұрып, осындай нәрсеге дейін барып жатқан сондай үйлер, отбасылар бар екен. Не бір түрлі нелер бар ғой енді, тағдырлар нелер. Иә, сол жаңағы айттым ғой сөздің басында, бұл зина жүректің ауруы деп. Жүрекке түсіп кетсе бұл жаман екен. Жүрекке адам оны түсіріп алса, көз арқылы түсіріп алса егер, онда оны істемей тыныштық таппай деген ана адам бар ғой. Сондықтан пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жанына бір жігіт келеді. Я Алланың елшісі, мен міне исламды қабылдап отырмын. Бірақ сендер что-то зинаны харам деп атсыңдар дейді да. Зина ойнастық болмайды дейді. Мен деген осы уақытқа дейін айналысып келе жатқан нәрсем бұл дейді да. Қыздарды сындырамын, астыма салып аламын дейді. Кез келген адамды не қылам? Астыма салып аламын дейді. Мен бұны жақсы көремін дейді, әркіммен жатқанды ше. Я Аллаһ елшісі, мен бәрін істейін дейді, бірақ осыған рұқсат берші маған дейді. Зинаға. Сонда пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Ей пәленше, сен осы істеп жатқан ісіңді анаңа қалайсың ба дейді өзіңнің. Жоқ дейді. Анаңның өзге біреулерге арын сатып жатқанын қалайсың ба, төсекте езіліп жатқанын көз алдыңда? Жоқ дейді. Жа Абдулла ұстазының бір күшті несінде айтады ғой, есір әйелге барса сауап екен деп марқұм. Ертең сенің әкең өледі дейді, есігің алдына жазып қой дейді, кел сауап алып кетіңдер деп дейді. Көрдіңіз ба? Есір әйел болмақ түгіл еш нәрсе, бөтен әйелдің барлығы харам некесіз болған. Қандай әйел болса да ол. Сонда жаңағы жігітке айтты дейді Алланың елшісі саллаллаһу алейхи ва саллям, өзіңнің қарындасыңа қалайсың ба деп айтады. Жоқ. Әйеліңе ше? Жоқ. Әпкеңе ше? Жоқ деп, анаң тұла бойы дірілдеп кетті дейді жаңағы жігіттің. Сонда пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям, адамдар да сондай өздерінің жақындарына оны қаламайды деп айтты дейді. Кім қалайды өзінің қызына сол нәрсені? Біреу қалай ма? Жоқ, қаламайды. Бірақ бір жігіттердің барып атқан бір қыздары, ол біреудің мәпелеп өсірген қызы. Біреудің әйеліне барып жүргендер бар дейді. Не бір түрін естейсің қоғамда өмір сүріп жатқаннан кейін? Алла сақтасын. Сондықтан оның барлығы мен қатырдым деп жүрген шығар, қатырдым деп. Қатырған ештеңең де жоқ. Әл жазау мин джинсил амал дейді. Не істесең, соны мен өзің жазаланбайынша өмірден өтпейсің деген қағида бар шариғатта. Не нәрсе істеп, жақсылық істеп жүрсең, иншалла жақсылығың сен өліп кетсең де алдыңнан шығар. А біреулерді қопарып жүрген болсаң, қопарыласың сен де бір күні. Біреулерді зинамен алдап арбауыңа түсіп, крючогыңа іліп жүрген болсаң қармағыңа, оны да істейді ертең саған иншалла. Сондықтан бұл нәрседен өте сақ болу керек адам. Енді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, қиямет жақындаған кезде жер бетінде ілім көтеріле береді дейді. Ілім көтеріледі деген сөзі, мына кітаптардың бәрі көтеріліп кетпейді, кітаптар тұр орнында. Осы кітаптарды ашатын халықты туралыққа бастайтын адамдар азайып кетеді жер бетінде. Қиямет жақындағанда бұл сол келіп жатыр ғой, көріп жатсыздар ғой. Жердің бетінде ғалым қалмай бара жатыр ғой. Әр ай сайын бір ғалым дүниеден өтіп жатыр ше. Жайлап надандықтың заманы басталып келе жатыр. Сол кезде дейді, ілім кеткен кезде жердің бетін надандық басады дейді. Және зина адамдардың көз алдында анық көрініс таба береді дейді. Ана қараңыздар, адамдар зинаны көріп тұрады дейді, істеп жатқан көріп тұр.
Zina деген міндет түрде жаңағы бір-бірінің қосылуы емес қой. Көз алдыңда сүйісіп отқан некесіз ер мен қыз ол да зина ғой ол. Көз алдыңда қыз мен жігіт сүйісіп отыр, өтіп бара жатсың өндемей. Тым болмаса жүрегіңмен жек көре алмасаң иманнан түк қалмаған дейді сенде. Тым болмаса көшедегі әдеттегі нәрсе сияқты да қыз мен жігіттің. Жоқ, жүрекпен жек көр дейді. Бұл иманның ең соңғы дәрежесі дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам. Қолыңмен қайтара алмадың жақсы, тіліңмен тыя алмадың. Енді жүрегіңмен жек көр дейді. Жүрегіңмен де жек көре алмай. Нормально, взрослые люди деп қойып. 21-ші ғасыр бұл бола береді скамейкеде. Деп өте берсең, сенің жүрегіңде иманның и деген әріпте қалмаған дейді. Көрдіңіз бе? Ол да зина. Сонда қараңыздар, Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам айтады. Сол зина кең етек алады дейді адамдарда. Кең етек алып кетеді. Тіпті адамдар қиямет жақындағанда, "Ей, не істеп отырсыңдар?" деп айта алмай қалады дейді ғой. Айта алмай қалады дейді. Біліп тұрсың ана жолдас балаң қарындасы да көріп тұрсың. Айта алмайсың бірақ. Өйткені ол кәдімгідей әдеттегі нәрсеге айналып қалған. Сол кезде қияметті күте бер дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам айтады. Айта алмайсың ба қияметті күте бер? Тіпті ең тақуа бар ғой. Ең тақуа дейді сол замандағы дейді. Тым болмаса көрінбейтін жерге барып істемедің деме деп айтады дейді. Істемей қойшыш деп айта алмайды дейді ғой. Тым болмаса көрінбейтін жерге барып істемедің деме деп айтады дейді. Ең тақуа қараңыздар. Істеме деп айту қалды болды ғой. Сонда дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам, жердің бетінде әйелдер көбейіп кетеді дейді сол қиямет жақындағанда. Және әрбір ерге 50 әйелден келеді. Міне сол кезде қиямет орнайды деп айтты дейді. Ал статистиканы қараңыздар, бір күнде туылып жатқан Қазақстандағы сәбилердің 70-80% қыз бала дүниеге келіп жатқан. Яғни бұл бүлік алыс емес бұл әлі. Бұл бүлік міне біздің көз алдымызда болып жатқан нәрсе. Құдай тағала біздің сұрағымыз қалай болатынын білмеймін Алланың алдында. Алла тағала сақтасын, бұл бүлік көбейген кезде, адамдар бір-бірін қайтармаған кезде бар ғой бұдан, зинадан. Алланың алапаты келеді дейді. Алланың үлкен алапат азабы келеді. Бірақ сол кезде мұсылмандар бірінші болып өледі дейді, а? Ана істеп жатқандар емес, мұсылмандар бірінші болу керек. Білесіздер ма? Алла тағала бір қауымды азаптайтын кезде бірінші сол жердегі ізгі кісілерді қараңдар деп айтады екен. Сонда періштелер, Раббымыз ол жерде саған құлшылық қылып жатқан адамдар бар деп айтады. Міне соларды бірінші өлтіріңдерші деп айтады дейді Алла тағала. Е неге Раббымыз десе, олар өздері білген өзгелерге айтпайтындар ғой деп айтады дейді. Өзім не қылсам болды, өзім айтып жәннатқа кіріп кетсем болды. Болмайды ондай эгоизм. Сонда қараңыздар, мынау Индонезияны білесіздер, 2000-неші жылы ұмытып қалдым, 2004-ші жылы болды ма, 5-ші жылы болды ма. Үлкен цунами болды әлемде, Индонезияда. 2005 қой, 2005-те. Үлкен жаңағы арабтың ғалымы барып, вертолетпен түсіріп жүр, видеоны көрген шығарсыздар барлықтарыңыз. Сонда Құдай тағаланың азабы ғой, қарасаңызшы. Неге бұның арты, неге деп зерттеп келсе, сол тұратын Индонезиядағы қалада зина істемейтін адам кемде кем болып қалған дейді. Туристік қала екен да ма? Келген шетелдіктердің барлығы тек сол нәрсеге келеді екен жаңағы. Массажы бар, басқасы бар, бәлесі бар деп сол жерге барады екен да. Сонда қарасаңызшы, әкелері жұмаға кеткен кезде дейді, қыздары $100, $200 істеп үлгереді дейді. Екі ортаны пайдаланып бір сағаттың ішінде. Барып жатып үлгеріп келеді екен да аналарды. Алланың азабы келді, теңіздің астынан от шығарған ғой Алла ше. Теңіздің астындағы вулкан атылған ше. Қараңыздар, мұхит, Индонезия өзі үнді менен тынық мұхитының ортасында орналасқан. Сол теңіздің астындағы вулканмен қаланы шайды ғой, күйдіріп өлтірген ғой. Мәйіттерді көрсеңіздер, қолын ұстаған кезде қол жұлынып қалып жатыр мәйіттердің. Суға батып өлмеген, күйдіріліп өлген, кейін сумен өлген толқынмен. Сонда бір бала ғана аман қалды және мешіт қана аман қалды қаладағы. Көріңіздер YouTube-қа жазып бар, мен өтірік айтып жатып десеңіздер. Мешіт қана тұр, қалада жоқ, не бір зданиелер жоқ болып кеткен. Сонда мешіттің ішінде бір ғана бала аман қалған ғой, субханалла. Ана баладан жаңа ғалым барып сұрап отыр, "Сен қалай аман қалдың?" дейді, "Мынаның бәрі өліп қырып қалып жатқан кезде." Десе, ана бала бар ғой, дәрет алудың үлгісі деген бар ғой, мынадай. Бірінші қолды жуасың, ауыз шаясың, қол жуасың деген суретпен көрсетілген дәрет алатын үйрететін қағазды мешіттің сыртындағы жарға жабыстырып жүр екен дәретханасына, неге ескертіп жүр екен да дәретті осылай алады деп. Көрдіңіз ба?
Дәрет дискетіп жүрген адам аман қалды да қалған бәрі қырып кетті дейді ғой. Ескертушілер ғана аман қалады және қалғандар не істеп кетеді дейді. Қырып, а болмаса мұсылманның қаласы оның кәдімгідей. Барлығын жоққа жоқ. Міне Алла Тағаланың азабы келетін болса қарамайды. Сен зина істеп отыр екенсің, сен істемей отыр екенсің. Ескертпегендік үшін бүкіл бірге қауымдалып кетеді Алла Тағаланың азабы. Және ол түсетін уақыт айтып келмейді. Көбіне таң сәріде болады азаптардың көбі. Адамдар шырт ұйқыда жатқан кезде. Міне Алла Тағаланың бұл дерттің сондай ауыртпашылығы адамның жүрегіне түсіріп қойса бұл жаман ауру болады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям мен Миғражға көтерілген кезде дейді. Бір адамдардың ерлердің қасынан өттім дейді де. А бір топ адамдар отыр, дастарханда отыр екен дейді. Шеп кеткен надай не бар ғой, қалдық. Мусыр тамақтар жеп отыр, шеп кеткен тамақтар. Мусырдағы. Соны бір аппетитпен жеп отыр дейді аналар. Артында әсем бір балауса тамақтар тұр дейді. Кәдімгі таза свежий тамақтар тұр да. Одан жемейді дейді анау. Мына жаққа қарап алған тек мынадан алмайды дейді, жағырып отыр дейді. Ей Жабраил, бұлар кімдер деп сұрадым дейді. Ей Мұхаммед, сенің үмметіңнен дейді. Некесі бола тұра дейді. Некесі тәтті мынау тамағы бола тұра. Өзге әйелдермен ойнастық істейтіндер деп айтты дейді. Қиямет күні осындай жазамен жазаланады дейді. Сөйтіп бір топ әйелдердің жанынан өттік дейді. Төстерімен асылып тұр дейді нелерде. Әйелдер төстерімен асылып тұр. Сонда сұрадым, ей Жабраил, бұлар кімдер? Ей Мұхаммед, сенің үмметіңнен болған зинақор әйелдер деп айтты дейді. Және өзгеден болған баласын өзінің күйеуіне телейтін әйелдер деп айтты дейді. Қиямет күні азабы апаты зинақорлардың болсын. Тіпті кейбір хабарларда айтады, кішкентай мына шыны сияқты ыдыстың ішіне Алла Тағала азаптайды дейді. Астынан отты жағып қойып, аналар үстіне шыққысы келеді дейді. Төбесінен тозақтың пештері қайтадан тастайды дейді отқа қарай. Міне бұлар зинақорлар деп. Сонда сол кезде жаңағы тозақтың оты ғой енді. Соның ішінде ана еркектер қатты шөлдеген кезде әйелдің астындағы зәр шығатын жерінен аққан нені ішеді дейді. Жаман суды. Ана әйелдер еркектің зәр шығатын жерінен аққан нәрсені ішеді дейді. Екеуі бір-бірінікін ішеді дейді. Міне зинақорлар осылай азапталады деп айтты дейді. Я, Алла Тағала біздерді, отбасыларымызды бұл зина деген бәледен сақтасын. Мынау қыз баланы барынша жаз басталды. Еркектер, шынымен еркек болатын болсақ, өзіміздің қызымызға, әйелімізге жайлап-жайлап ескертіп, дұға қылып, тахаждтерде тұрып, олардың әурет жерлерін жабуына әрекет жасауымыз керек. Қоғамды бүліктен сақтауға кішкентай болса да үлесімізді қосуымыз керек. Я, мынау сахабалардан қалған үлкен сөз бар. Зинақорлықтан сақ болыңдар, бұлардың дүниеде жолығатын үш апаты бар дейді. Алланың алдында жолығатын үш апаты бар дейді сахабалар айтады. Дүниедегі жолығатын ең үлкен апаты, ең біріншісі дейді, бұлардың ризық несібесі кем болып қалады дейді. Зинақорлық істейтін адамның ризық несібесі кем болады дейді. Яғни ризық несібесі кем болады деген сөз жаңағыдай тамақ келмей қалады деген сөз емес. Күректеп табады дейді. Күректеп бар ғой ақшаны. Ешқандай берекет болмай қалады дейді үйінде. Не қызы бағынбайды, не ұлы бағынбайды, әйелі вообще оны упор көрмейді тана. Бір еркектің сұлбасындағы біреу жүр үйде. Ешқайсысы бағынбайды дейді. Алла отбасынан берекетті алып тастайды зинамен шұғылданып жүргендік үшін дейді. Бұл біріншісі дейді сахаба. Екіншісі зинақор адамдардың жолығатын. Дүниедегі бүкіл жақсылықтан әрдайым құр қалып жүреді дейді адамдар. Оған берілетін, яғни бір ізгілік істегісі келеді да, бірақ зина істейтіндігі себепті сол ізгілік бұған нәсіп болмай қала береді дейді қайта-қайта. Түсінікті ғой бұл, намаз оқиын десе де кешіктіріп тұрады, ана зина бар ғой. Қойшы мен неге барып жүрмін, сондықтан намазға әлі таза емеспін деген сияқты. Өз өзін не істеп тұрады, кешіктіріп тұрады дейді. Үшіншісі дейді, бұл адамдардың жүрегінде зина жасайтын адам саған ештеңе істеген жоқ ол. Саған ештеңе істеген жоқ. Бірақ Алла зина жасайтын адамдарды зина жасамайтын адамдардың көзінде жек көрінішті қылып қойып қояды дейді. Ана ұнатпай тұрасың ана ше бір суханың сүймей тұрады ғой бір. Сондай сүйкімсіз қылып қояды дейді адамдардың ішінде зинақорларды. Бұл дүниедегі азабы дейді. Ахиреттегі үш азабы дейді сахабалар айтады. Ең біріншісі Раббысы болған ашуланған күйде тіріледі дейді. Зинақорлар Раббысы ашуланған күйде тіріледі дейді. Екіншісі дейді,
Есебі өте ауыр болатын адамдар бұлар зинақорлар деп айтады дейді. Алланың алдында ана әрбір қыздың хақысы кетті ғой. Соның бәрін хақысын береді деген жерде тұр. Үшіншісі дейді, егер тәубе етіп үлгіре алмаған болса, ол бір батырлып алынады деп айтады дейді тозаққа. Сондықтан мынау Құдай Тағала баршамызды сақтасын. Тіпті мынау қарттардың өзі кейбір кезде бір қаланы айтпай қояйын, бірақ bir bağırımız aytadı, pensiya alğan kezde bizim kebir karttarımız birden soya nege barat deydi saunağa, jas kızlarga barat deydi. Bir nerseni bilu kerek, kart adem bol kartayu kerek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü Allah Tağala zina jasaushı kartpen esepteşpeydi degen hadisi bar. Oğan köngül de odarmaydı deydi Allah Tağala. Kadimgidey, eñ awır adamdardın biri solar bolat deydi kıyamet günü. Allah Tağala saqtasın 90 ауыз сөзін тобықтай түйіні, ең бәленің басы, даудың басы дайрабайдың көксейірі дегенде қазақта, даудың басы, бәленің басы көзден басталады екен ғой, көзден. Сондықтан Раббымыз біздің көзден кетіп қалатынымызды біліп, Алла Құран Кәрімде "Құллил мүминина яғудду мин абсарихим" дейді. Момын мұсылмандарға айт, көздеріне ие болсын дейді Алла Тағала айтады. "Ва яхфазу фуружахум" және мына ие болсын дейді мына астындағы мүшелеріне ие болсын дейді момын мұсылмандарға айт дейді. Залика азкалахум дейді. Көз мен астына ие болса, азкалам өздері үшін жақсырақ, жүрегі таза, тынышырақ сол нәрсе болады дейді. Көрдіңіз бе? Ана жүрекке түсіп кетеді ғой өткен. Содан сақ. Сонда инналлаха хабирум бима яснаун, Алла Тағала сендердің олардың не істеп жатқанының барлығынан хабардар дейді. Жаңа жүрек демекші бағанағы жігіттің оқиғасында Пайғамбар салсам айтты ғой, қарындасыңа қалайсың бүгінгі кезде. Сонда жоқ жоқ деп жылаған кезінде жаңа жігіттің көкірегіне, жүрегіне қолын қояды Пайғамбар салсам. Хадисті ұмытып кеттім, жалғастыруды. Жүрегіне қолын қойып, "Раббым, мына жігіттің жүрегін тазала" деп айтады дейді. Ана қарасаңызшы, зинаның орны қаяқ екен, жүрек екен. Ана жігіт зинақорлықты сүйетін, төсекті жақсы көретін еркек болып кірді дейді Пайғамбар салсам жанына. 5 минуттың ішінде жер бетіндегі ең зинаны жек көретін адам болып шықты дейді. Ya Allah Teala saqtasın barşamızdı zinadan. Allah Teala mınau Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde aytqanday kimde kim yerinine iki tilin ortasındağı ya tilge yani jäne iki butunun ortasındağı iyi bolsa men oğan jannatqa kiruge kepildikke turam deyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Osı närsede osı ekewmen bolbadı go bäleng bär. İki yerinin ortasın. Quday Teala qaptap tastasa da şıqıp ketip atır sırtına. 32 қарауыл, оның сыртын екі үлкен қарауылмен қаптаған, зып-зып етіп шығып кетіп, бәрін бүлдіріп алды. Я Алла Тағала сақтасын баршамызды жамандықтан, осындай дүниенің фитнасынан біздерді, ұрпақтарымызды Алла сақтасын. Қасиетті жұма баршамызға берекелі құтты болсын. Алла Тағала бүкіл дүниедегі мұсылмандарды, Алла дүниедегі адамзатты ойнастықтан, зинадан Алла өзің сақта. Ойнастықтан, зинадан келетін перзенттердің Алла Тағала жетімдіктерінен Алла өзің сақта. Ya Rabbim Allah, жер бетін жақсылыққа, ізгілікке толтырып, жақсылыққа шақырып, жамандықтан қайтаратын момын мұсылмандардан қыл. Алла өзің айтпай келетін апаттарынан сақта, елдің ішін даудан сыртын, Раббым өзің жаудан сақтағайсың. Алла Тағала мына Ақтөбе халқына, мына мешітке басып келіп отқан барша жамағаттың қадамдарына өзің берекетің жаудырғайсың. Көкіректерінде қандай тілектер, армандар, ниеттер болса, Раббым артығымен жетулеріне өзің нәсіп ет. Ақырымызды қайырлы қыл баршамызды, өзің разы болатын амалдарды жасап, өзіңмен разы болған кейде қауышуды нәсіп ете көр. Салаватуллахи ва саламуху алейхи ва аля алихи ва сахбихи ва саллим. Валхамдулиллахи раббиль аламин. Бирахматика я архамур рахимин. Аллах рахим.